Сабақтың тақырыбы әдеби теориялық ұғымдарды талдау, 15-16 практикалық сабақ. Енді тапсырма беріліп жіберілді. Ментальды карта бойынша әдеби көркемдегіш құралдарды бөлу, олардың түрлеріне қарай айтып келу. Енді бізде уақыт аз болғандықтан сол жұмысымызға кіріспестен бұрын бірінші топқа бөліп балаларды отырғызып алайын, сосын оқылатын мәтінді беремін. Қалғандардың ментал картасын қорғап жатқан кезде мәтіндерді оқып таныса беріңдер, ма? Бірінші тұрған адамдар топ басшысы болады. Әдебиет негізінен баланың бойындағы адами қасиеттерді, гуманистік қасиеттерді дамытуға бағытталған тілдік құралдарының сөз сипатын білдіретінді біз әдеби теориялық ұғымдар деп атаймыз. Оның ішінде біз 5-ші сыныпқа тоқталамыз. 5-ші сыныптағы әдеби теориялық ұғымдар баланың жас ерекшелігіне сай негізгі жанрды танытудан басталады. Негізгі жанр болып табылатын бізде ертегі. 5-ші сыныпта Керқұл атты Кендебай деген ертегі оқытылады. Оның ішінде ертегі енді өзі айтып тұрғандай ықылым заманнан бері келе жатқан, ескі заманнан бері келе жатқан ертегілердің түрлері. Одан кейінгі бізде пролог, эпилог, яғни пролог дегеніміз көркем шығарманың негізгі сюжетіне дейінгі белгілі бір нәрсені бейнелейтін нәрсені біз пролог дейміз, ал эпилог керісінше сол көркем. Менің атым Қожа. Жанрлардың түрлері бойынша балалар 6-шы сыныптың басында түсіндіріліп кетеді жаңағы айтып кеткенде, ал 5-ші класста негізі салынған ертегі тақырыбы бойынша жұмыс жасайды. Бұның ішінде олар әртүрлі троп түрлеріне ажырату керек. Соның ішінде оларға айналайын ақжайық деген шығарма беріледі. Шығармаларға тоқталмай-ақ қойып, келесі атап кетемін, қандай көркемдегіш құралдар болады? Арнау, градация, кейіптеу, метафора, антитеза, литота, аллегория, метонимия, Жалпы бұл сыныпта топ түрлерінен алдыңғы жылы өткен тақырыптарды толығырақ күрделік мағлұматтар береді. Мысалы, соның ішінде метафора, метонимия, кейіптеу деген сияқты. Және де сонымен қатар бұл жерде синекдоха, символ, аллитерация деген сияқты жаңадан топ түрлер. 8-ші сыныптағы әдеби теориялық ұғымдар болып табылады. Жалпылама қысқаша тоқталып кетсек, 8-ші сыныпта бізде перифраз, параллелизм, фантастика, гротеск, сатира, эллипсис, ирония деген секілді яғни әдеби теориялық ұғымдар қолданылады. Яғни бұл басқа сыныптарға, яғни 5-ші, 6-ші, 7-ші сыныптарға қарағанда, яғни күрделірек болып табылады. Жалпылама қысқаша шолу жасап кететін болсақ, біріншісі ол перифраз, яғни синхармамен қарастырылып кетеді. Жақсы, оқушылардың бір жағынан шығармашылық жағын ашуға үлкен мүмкіндік беретін болса, екінші жағынан осы әдеби теориялық ұғымдарды талдай отыра олар шығармалар түсінеді. Яғни біз мысалы әдеби теориялық ұғымдарға тоқталып кететін болсақ, өзінде танытушы не біреуге, не өзгеге, не көпшілікке арнап жазған шығармасы. Сыныптан бастап оқытылып, кейіннен тереңдетіліп түсіндірілетін троптың бір түрі бұл метафора болып табылады. Метафора қазақша ауыстыру деген мағынаны білдіреді. Ол сөздің сыртқы және ішкі бейнесіндегі белгілердің ұқсастықтарына қарап, белгілі бір атаудың басқа бір атауға ауысып кетуінің себебінен ол сөздің мағынасын да өзгертіп кетуін метафора ауыстыру деп айтамыз. Метафора жасалу және жауап беру. Бірінші бөлімі, екінші бөлімі анализ және интерпретация, үшіншісі бағалау және салыстыру. Осының екінші анализ және интерпретация бөлімінде көркемдегіш құралдардың оқу мақсаты берілген. Солай ма? Мынау не еді? Мына кодтар бірінші сынып, екінші бөлім жаңа анализ және интерпретация, үшінші бөлімшесі. Міне сол анализ және интерпретацияның өзі неше бөлімге бөлінеді? 4 бөлімге бөлінеді. Соның
3-ші бөлімінде қаралады. Ал 1 деген мына жерде мақсаттың жаңағы реттік саны. Психологиялық параллелизм, перефраз, сатира, ирония, гротеск, текст, эллипсисті табу керек. Және айттым, бос не болса балдар, мынаның ішінде айтылмаған жаңа көркемдік құралдар таба беруге болады. Берген сөздер. Ең бірінші сұм өмір, қызыл тіл, қу өмір, эпитет деп алдық. Эпитет дегеніміз аты немесе құбылыстың ерекшелігін сипаттайтын, айқындайтын және дәл әрі әсерлі түрде бейнелейтін құрал түрі. Үйлесі. Әдемі ертегідей, теңеу. Теңеу дегеніміз заты немесе құбылысты басқа затпен немесе құбылыспен теңеу. Күшті уын эпитет, көк бөрідей теңеу. Тәтті бал, қолалы сақтау эпитет, жыландай теңеу. Есі алған жүрекке эпитет, оқ жыландай теңеу. Қанша, әлпештеген қанша, ортақ жер, қырағы жер, жалпақ жолда, туғарай көктем, метафора, қуатты тауға қол салып, кеудегі жерді жол қылу, сөйлем бір жерді көріп қылу, асқар бір тауды жайлау, тұрақты тіркес қыз боз бала. Мында жоқ болса да аллитерация таптың, иә? Сосын болды. Енді сен азық беттің. Сауатты мақсатын қойдың ба? Оқу мақсаты шығармадағы көркемдегіш құралдардың қолданысын талдай отырып, автор стилін анықтайды. Сабақтың мақсаты көркемдегіш құралдарды келесі мақал-мәтел. Сөз тапқанға қолқа жоқ. Адам тілі тас жарар, тас жармаса бас жарар. Теңеу қасиетсіздей, құмырсқадай. Біз Батыр Баян кейіпкерін алған болатынбыз, яғни бұл мінездеме шығарманың басты кейіпкері Қалмақ қызына ғашық болған батыр, қазақ халқының батыры ауылына шабуыл жасағанда оны тұтқынға алып, оған бірден ғашық болады, бірақ Құралай Батыр Баянға ғашық болмайды. Керісінше Ноянмен көңіл жарастырады. Құралай Айлакер өз дегенін орындайтын жан. Себебі ол Ноянмен бірге қашып кетеді өзі махаббаты үшін. Абылай хан бар. Оны тілге тиек етпесек, менің ойымша үлкен қате болады. Абылай хан қазақ халқының ақ кеңсе көтеріп сайлаған ұлы ханы, қалмақтармен соғысқан батыр да батыл, бойында көшбасшылық қасиеті бар, елінің бірлігі болашағына жанашыр болған жан. Өте жақсы. Қашаған жазып, фабуласын ерсек әділдікпен қарапайымдылық. Әділдік, қарапайымдылық пен ақылдың күші арқылы жеңіске жету идеясын ұсынады. Ертегінің қай түріне жатады? Жаңа ертегінің біршама түрін біздер айттық қой. Қандай ертегілер болады? Қиялға жайып, жан жануарлар, шыншыл ертегілер болады. Аяз ертегісі қайсына жатады? Соның ішінде шыншыл ертегіге жатады. Жақсы. Соғыстан шаршаған қазақтың тыныштығын ойлау. Пафосы анықтамасы идеядан ауқымды болады, глобальдық көзқарастан тұратын ой пікір. Мына жерде пафос болашаққа деген өсиеті, елдің тыныштығы, жалпы жыраудың арманы мен мақсаты. Мына жерде мысал ретінде келтіріп беретін болсақ, асқар бір тауды жайласам, желді бейгей байласам, күнде жиын, күнде той, қыз боз бала ойнатсам, тентегін түзеп байқа деп, ішінен беті сайлатсам, қолын бір ұлдай киінсе, көркемін көрген. Төртіншісі, осылай іштен күйген батыр Баян, Баянның батырлығы алашы қаян, Баянның інісі бар 15 жаста, бөрінің бөлтірігі бала Ноян. Келесі бізде Балқашқой бұл айтыны сылдыр, қақырас Балқаштың бетін мәңгі мерует жазған. Бұл жерде аллитерация, яғни жолдардың жалпы дауыс дұрыстан басталуы. Дұрыстан аллитерация. Келесі.
Адасқан аққу құстай мен бір пақыр, арқаның армыл боз жүрсін. Қалың қол ортасында батыр баян, баянның батырлығы алаш қаян. Екі көз, екі қызыл шоң боп тескен, аузынан көбік болып бұрқыратқан. Бұл жерде бұл бізде сүймекті оқа, яғни жекеше ұғымның орнын аңғасаймыз. Бұл жерде бізде эпитет дегеніміз заттың құбылысын, ерекшелігін, сын сипатын бейнелі түрде жеткізетін поэтикалық ұғым. Жақсы, отыра ғой. Жасаңыз, дескрипторы ертеңгі экспозициясын табады, ертеңгі композициялық талдау жасайды. Дұрыс, Басталуы, Мадам ханым мәжіліс жасауы. Ертеңнің дамуы уәзірлердің үш жаманды іздеуге шығуы. Байланысына ханның жаманды сынауы деп ол. жақсы. Шиеленісуі. Жаманның ханның сұрақтарына жауап беруі. Хаманың ханды сынап, атат деген анықтауы. Яғни наубайшының баласы болып шығуы. Ертегінің шешімі жаманды өзінің уәзірі етіп алуы. Жаманның жақсы адам екені. Жақсы. Екі-үш бұлнақ. Ұйқас бізде қара өлең. А, Б, А. Қара өлең. Бір толғаудың ішінде сонда бірнеше ұйқас түрі бар екен, иә? Так, келесі. Кім оқиды? Жаны бір жалпақ жотадай, мойны бір жалпақ бұқадай, балуаннан өтер балуатып, күреске салар ма екен біз. Шумақ саны біреу, тармақ саны төртеу, Жонына жайылған қойын сынаса, жүз бүркеншек жүз қоспен қатар жүріп жинаса, көк алалы көк жұтап көлге бір түсіп. бүркеншек жүз қоспен қатар жүріп жинаса. Шумақ саны біреу, тармақ төрт, буын 8-9, бунақ 2-3, қыр өлең ұйқасы. Дескриптор өлең құрылысына талдау жасайды, шумақ санын, тармақ, буын және осы сабақта ерекшеленген бір адамға бер, себебін айтып. Кімге бересің 100 теңге? 100 теңге әрісі. Мен негізінен осы сабаққа дайындығы бойынша 100 теңгені өзіме беремін, өйткені мен дайындықтардың ерекше болды. 100 теңгені кімге бересің? Сабақта белсенді болған, өте жақсы. Қалғандарын келсесіңдер. Я айтыңдар бірден. Кімге бересің? Тез айта қойшы. Үзілханға сен. Ақнұрға. Камила или Зульхан? Так. Ақнұр. Камила. Камилаға. Камилаға. Так, жақсы. Үзілханға бер. Жарайды. Нұргүл, кімге деп ойлайсың? Мерейге. Мерейге. Бақсу. Мерей. Так. Заринаға. Мерей. Нұргүлге. Мерейге. Так, жақсы. Ахмет Байтұрсыновтың сөзін мысал ретінде келтіргім келеді, немесе қорытынды ретінде бұл күнде оқудың керек екеніне ешкімнің таласы жоқ дейді. Қай жұрт болса да оқумен ілгері басып тұрғандықтан кейін қалудың себебі оқудың кемдігінен екенін көріп тұрмыз. Оқусыз халық қанша бай болса да біраз жылдардан кейін оның байлығын өнерлі халықтардың қолына көшпекші. Яғни түсініп оқысаңыздар, өте ой салатын сөз. Яғни біздің Қазақстанымыз осындай егеменді, тәуелсіз, жарқын болашағы бар, сіздер үшін, біздің ұрпағымыз үшін сондай дамыған мемлекет болсын десек, онда білім беретін біздің де теориялық біліміміз өте жоғары болу керек, және мектептегі балаларға біздер сол сабақты дұрыс өткізе алуымыз керек. Сондықтан бүгін түсінбегендеріңіз әлде де өздеріңіздің теориялық білімдеріңізді толықтырып жұмыс жасайсыздар ғой деп ойлаймын. Өйткені бұл өте маңызды. Жасламамыз біз сабаққа мәлім пәндік үйрену барысында келіп отырмыз, мектепке дейінгі тәрбие бөлімін оқып отырмыз.
алдағы уақытта сіздерге жақсы маман болып шығуларыңызға тілектеспін. Және сіздердің қазақ әдебиеті, қазақ тілі біздегі бұрыннан келе жатқан қазақ тілі, қазақ әдебиетіндегі бағана шығармалардың бәрін өздеріңіз оқып талдаусыздар. Айташы сапалыңыз үшін жас мамандарға болашақ сіздерге сәттілік тілеймін. Бұйырса аман-есен дипломдарыңызды алып, жақсы маман иесі болыңыздар. Басты мақсаттарыңыз қазіргі таңда бұл білім алу, оқу, сол қойған мақсаттарыңызға жетуге бізге тілектеспін. Рахмет.